Кеш жарық, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде елімізде жарияланған төтінше жағдайларға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Студия қонағы Алматы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Асхат Сәкенұлы. Асхат Мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сұхбатымызды бастамас бұрын шағын сюжет көріп алайық. Бүгін 24.00-де Қазақстанның екі қаласы карантинге жабылады. Алматы, Нұрсұлтан шаһарларына кіріп шығу шектелмек. Қала ішінде де жүріп тұру, көлік, қоғамдық көлік қозғалысы сирейді. Қалааралық автобустар тоқтатылады. Алматыға апаратын 10 магистралдық жолға 27 тұстан тосқауыл бекет қойылады. Карантиндік нысандар тәулік бойы күзетіледі. Қала гарнизонының жеке құрамы қызмет етудің күшейтілген деңгейіне көшті. Полиция негізгі міндеттері қоғамдық тәртіпті сақтау мен азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Қазіргі таңда департамент тарапынан коронавирустық инфекцияның алдын алуға, оған тосқауыл қоюға бағытталған шаралар жалғасуда. Полиция департаментінде колл-центр болады. 254-40-07 телефонмен хабарласып, азаматтардың барлық сұрақтарына жедел жауап беріледі. Айта кетейік, індетке қатысты бұндай төтенше жағдай еліміз тәуелсіздігін алғалы бері бірінші рет жарияланып отыр. Індет жайылмау үшін аса қажет шара дейді денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов. Ол карантин 3-3,5 аптаға созылуы мүмкін екенін ескертті. Мұндай күреске індет шыққан Қытайдан бөлек Украина, Чехия, Италия секілді көптеген елдер барып еді. Алматы облысының әкімі Амандық Батталов карантинге қатысты үндеу жолдап, өңір тұрғындарын Алматы мен Нұрсұлтанға бармай тұра тұруға шақырды. Біздің облыста барлық азық-түлік дүкендері штаттық режимде жұмыс істейді. Бірінші кезектегі қажет азық-түлік толық көлемде жеткілікті. Тауарлар мен дәрі-дәрмек жетіспеушілігі жоқ. Бағаны тұрақтандыру үшін облыстық бюджеттен қосымша қаржы бөлінді. Соңғы мәлімет бойынша әлемнің 168 мемлекетінде коронавирус тіркелген. Дертке шалдыққандар 200 мыңнан асты. Бүгін Қырғызстанда 3 адамнан табылды, ал Өзбекстанда 15 адам кесел жұқтырған. Бұл дерт осы уақытқа дейін дүние жүзінде 8240 адамның өмірін қиып үлгерді. Біздің қолымызға да келіп түскен ақпардың, соңғы ақпараттардың легі осындай болып тұр. Өкінішке орай дерттен деп бара жатыр. Асхат Мырза, Алматы облысының ахуалы қалай дәл қазіргі уақытта? Алматы облысында коронавирус жоқ. Бірақ коронавирусты жұқтырған адамдармен қарым-қатынаста болған адамдар біздің облыста бар. Олар медициналық мекемелерде және үй карантинінде оқшауланып жатыр. Удайы күнделікті медициналық бақылауда және олардың барлықтарынан қол хат алынған, үй карантинін шарттарын бұзбауына және үй карантиніндегі қандай міндеттемелері бар өздерінде, өз бастарында. Содан кейін бүткіл осы адамдар басқа адамдарды жұқтыратын болса, не болмаса, мына өздері болған жағдайды, барған кіммен қарым-қатынаста болғанды айтпай, құпия ретінде сақтаса, ол кезде әкімшілік шаралар қолданылатынын бәрі ескертілген ол адамдарға. Яғни жаңағы міндеттемелерін, талаптарын бәрін түсіндірдіңіздер. Түсіндірілген, толық бақылауда. Толық, иә. Енді мынау ірі екі мегаполисте карантин жарияланып жатыр. Бүгін түнгі 12.00-де екі қала жабылады. Бізді тамашалап отырған халыққа, көрерменге ең бірінші осы карантин дегеніміздің не екенін түсіндіре кетейікші. Енді карантин дегеніміз бұл ауру адамды оқшаулап, ар қарай жан жаққа таралмауына бағытталған кешенді шаралар. Енді бұл адамдар, ауру адамды оқшауладық, бәрін анықтап емдейміз. Медициналық мекемеде емдейміз. Әр қарай біз соның қарым-қатынасын, бәрлігін оқшаулап, іздестіріп, жаңағы айтқан үй карантиніне тұрғызып,
инкубациялық кезеңіне дейін, біткенге дейін, медициналық тексеріспен, бақылаумен оны ұстау. Карантин деген сол. Енді карантин жағдайында адамдардың жан-жаққа жүру жанағындай президенттің жарлығына сәйкес кейбір тосқауылықтар қойылып отыр. Біз түсінеміз, бізде мысалы оқу орындар жабылды, олар онлайн режимге өтті. Мектептер, содан кейін ойын сауықтыру жерлер, ана бассейндер, енді барлық осындай адамдар көп шұғырланатын жерлердің бәріне тосқауылық қойылды. Ол тек қана жұмыс жасайды, азық түлік сататын жерлер және киім-кешек сататын жерлер. Олар адам сағат 11-ден 18-ге дейін. Енді бұл карантиннің ішінде жүк тасымалдау, тек қана Алматы қаласына, енді біз көріп отырмыз ғой, азық түлікке ғана кіретін үлкен жүк машинелер ғана кіреді. Содан кейін тек қана арнайы бір тізім бойынша, бекітілген тізім бойынша адамдар кіріп шығады. Ал жаңа азық түлік үшін кіруге рұқсат етіледі, түсінгеніміз, жүк көліктеріне. Жүк көліктеріне. Құрылыс материалдары ше? Адамға керек нәрсесін, ол да кіреді. Яғни арнайы тізіммен? Өмір тоқтамайды, бірақ әр кіретін жүк көлікке, оны жүргізіп отырған жүргізушіге медициналық бақылау өткізеді, паспорттық режимі өткізіледі, қай жақтан келе жатыр, қай жаққа бар жатыр, соның бәріне бақылау жүргізіледі. Бүгін Алматы қаласында өткен брифингте өзіңіздің алматылық әріптесіңіз Әсел Тоқанқызы жаңағы 27 жерден қойылған тосқауыл бекеттерде өткен адамдардың барлығының дене қызуы тексеріледі, яғни тепловизормен ондай бақылаудың барлығы болады. Санитарлық дәрігер ол жерде міндетті түрде болады. 27 жаңағы тосқауыл бекетіне барлығы жеткілікті деді. Енді мынаны айта кетіңізші. Кешегі біздің студия қонағы болған Базила Нұрахметқызы эпидемиолог дәрігер. Вирустың қатты заттың бетінде 2-3 күн сақталуы, тіршілік етуі мүмкін дегенді айтты. Ал енді жаңағы бекеттерден өтіп жатқан көліктер, бұл көліктер жаңағы вирус бұл көліктерде болса, дезинфекциялау мүмкін, керек шығар. Дұрыс, ол сұрақ орынды. Мынаны біз біліп отырайық. Вирус тіршілік ету үшін ылғалды орта керек. Бұл дегеніміз қақырықта және сондай сүліна дейміз ғой, сонда сақталады. Бір күн не болса, машинаның сыртын, сіз жаңа айтып отырсыз ғой, ол күн астында желдетілген жағдайда келе жатыр. Оның сыртын дезинфекциялау қажет жоқ. Ондай қажет болатын болса, бізде бүткіл мүмкіншік бар. Оны сыртын, дөңгелегін, кабинаның ішін жасаймыз. Ондай шаралар 2 ай бұрын жасалып басталған. Бізде өздеріңіз білесіздер, Алматы облысы ең ұзақ кеден бар, Қытай республикасымен. Сол жерде бізде 3 автокөлік өтетін бекеттер бар. Сол жерде дезинфекциялайтын барьерлер бар. Арнай бассейн мәшіне соған кірет, шығат 40 сантиметрді растворға. Кабинаның ішін және жүргісіні карантинге қояды. Ол жерлерде тепловизорлар тұрады. Ол жұмыс мониторинг ретінде жүргізіліп атыр. Өйткені енді Қытайда бұл дерт өткен жылдың 90-нан басталды, бәріміз білеміз. Сол кезден бастап дайындық жұмыстары бәрі жерде жүргізіліп. Асхат мырза, демек көліктен аса қауіп жоқ дегіңіз келіп тұр ғой? Көліктен аса қауіп жоқ. Мынаны тағы да айта кетерім, вирус өмір сүру үшін, енді тіршілік ету үшін оған дене қызуы 35-тен жоғары, тірі ағза керек. Ол адам, не болса жануар. Ананда енді қатты жерде ол... Мәселен, үстел бетінде... Үстел бетінде... Есік тұтқаларында... Қақырық тамшысында
ол бір күн не болса екі күнге дейін сақталады. Сол үшін сондықтан бәрлық жерде сақтық шараларын біз айтып жүрміз ғой. Қолды жуамыз сабынмен дұрыстап, я қолмен қолды бет ұстамаймыз. Бүткіл үйді жақсылап желдетеміз. Бүткіл мынандай сүртіп, тазалап, дезинфекциялық ылғалды шараларды жиі жасау керек. Жақсы түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Сізге нақты сұрақ қойып отыр ғой, мына ары-бері блокпост қойылғаннан кейін ары-бері кіріп шығатын машиналарды дезинфекциялау қаншалықты болады деп, сол туралы бұдан бір айға нәрсе емес, қазіргі кездегі нақты сұрақ қойып отыр, соған жауап бермейсіз бе? Рахмет көрермен. Оған жаңа жауап берді. На көлік сыртында жаңағы металға қатысты көрерменіміз тағы бір мәрте қайталап өтсеңіз болады негізі. Дәл қазіргі жағдайда, карантиндік жағдайда. Негізі қарастырылған ба бұл дезинфекция? Көліктерді кіріп шығатын. Дезинфекция қарастырылған. Енді ол жерде көліктің сыртын дезинфекциялау қажеті жоқ. Жақсы түсінікті. Енді өзіміздің облысымызға келе, қазір қоғамдық орындардың басым бөлігінің көпшілігі ірі сауда орындарының барлығы жабылғанын білеміз. Бірақ десе де адам көп шоғырланатын орындар әлі де бар. Ондай жерлерде дене қызуын тексеру, дәл қазіргі уақытта төтенше жағдайда карантин жабылып жатқан уақытта, қазір мынау жаңағы ірі мегаполистен бері қарай өткен адамдардың келу легі де көбейетін шығар. Тепловизорды қолданып жатырсыздар ма? Алдағы уақытта бұл қолданыста бола ма? Тепловизор бар. Тепловизорға қосқанда әр медициналық қызметкерлер барлық жерде қарап жатыр. Адамдар... Асат Мырза, осы жерден сөзіңізді бөлейін. Қазір жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе? Мен бірінші дегенім санаторияға жазылып қойып едік біз. Сол қалай болады екен, енді карантин деп отырса біз шығармайтын ба? Қай өңірден хабарласып отырсыз? Мен Сарыөзектен. Қандай санаторий дейсіз, демалыс аймағына? Сарыағашқа. Сарыағашқа. Жақсы, рахмет, сауалыңызға. Сарыөзектен хабарласып отырмыз. Иә, түсінікті. Енді біз жалпы адамдардың бәріне айтып отырмыз. Жан жаққа баруды шектеу қою керек негізі. Әрине. Біз барлығымыз осы індетті тоқтату үшін, әр қарай таралмау үшін сақтық шараларын сақтауымыз керек. Өз-өзімізді тәртіпті қатан болуымыз керек бір-бірімізге. Ол үшін мына балаларды өзіміз үйден жиі шықпай, керек нәрсеге ғана шығып, нанымызды алып қана қайтып үйде отыра тұру керек. Бұндай кезде қазіргі бәріміз түсінеміз ғой, бәріміз біліп отырмыз. Әлемнің 130 мемлекетінде таралған. Өзі бізде бар жоғы 195 ел бар. Сонда өздеріңіз қарап отырсыз. Сондықтан қазіргі таңда бұлайындай қатты дүрліктей өз-өзімізді тәртіпті сақтап ешқандай фейкті ақпараттарға берілмей. Бұл дерт, енді ең біріншінен айтатын, бұл дерт анандай аса қауіпті емес. Енді бұл дерт жаңа типі ғана белгілі. Бірақ коронавирус бұрыннан белгілі вирус. Енді бұны айта кететін болсам, басқа дерттенде де бізде көптеген адамдар көздерін жұмып жатыр. Асхат Мырза, осы жерде сағат санап сан артып жатыр. Әлем халқына жайылып бара жатыр індет. Бұны қалай аса қауіпті емес деп айтамыз? Бұл аса қауіптіға теңестірілген оба және тырысқақ ауруларға теңестірілген. Бірақ коронавирус мына ең біріншіден айтатыным, ол мына иммунитеті төмен адамдар және енді 80-нен асқан қарт адамдарға қауіпі кішкене жоғарырақ. Сондықтан біз енді жеке тазалығымызды, өз денсаулығымызға қатан қарап, жан-жағымызға қатан бақылап, тәртіпті қатан сақтауымыз керек. Барлық жерде медициналық қызметкерлер, эпидемиологтар
өздерінің ұсыныстарын айтып отыр. Сол ұсыныстарды қолға алып, бір-бірімізге көмектесіп, сол дертті біз жоямыз деген сенім бар. Жақсы, алғашқы сұрағымызға қайта оралсақ, жаңа біздің осы облысымызда, қала берді, осы Талдықорған қаласында адам көп шоғырланған жерлерде тепловизор қолданыста бола ма? Алдағы уақытта бар ма? Тепловизорлар қазір қарастырылып жатыр. Мысалы, 5-6 жерде бар. Ал енді барлық жерге оны керегі де емес. Енді ең бірінші айтатыным, адам өзінде ауыршандық сезімін білсе, суық тигізген болса, тұмаулатып тұрса, дене қызуы көтеріліп тұрса, не болмаса түшкіріп жүрсе, бірден медициналық мекемеге бару керек. Мынау карантинге жабылуына байланысты біз енді Алматының іргесінде болғаннан кейін облыс халқы алаңдайтыны ол заңдылық қой. Қазір әлеуметтік желіден жаңағы кептелісте тұрған шыға алмай жатырмыз деген халықтың жаңағы жазбалары таралып жатыр. Қаламызға осы Алматы қаласынан келген барша жаңағы адамдарды алдағы уақытта бақылау қандай да бір шара ұйымдастырып ойластырылып жатыр ма? Ол әрине ол ойластырылған алдыда да. Барлық адамдарды ары бері өтетін Алматы қаласынан, енді Алматы қаласында оқшаулатын болғаннан кейін олар тізімдерін жіберіп атыр. Жан жаққа жүретін адамдарын. Ол мына полиция департаментінде көмектесіп атыр бізге. Ұлттық қауіпсіздік комитеті де көмектесіп атыр. Өзімізді де сол бойынша біз барлық адамдардың тізімін бекітілген, соны жан-жақ ары бері өтетін адамдарды бақылауға алынады. Демек, бүгінгі түнгі 12:00-ге дейін Алматы қаласынан шығып кеткен барлық жолаушы тізімі қолдарыңызда болады. Және оған шара жасайсыздар. Шара жасайды. Жақсы түсінікті, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қоңырау қалды болайық, сосын жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Дауысыңыз дұрыс естілмей тұр, қайталап жібересіз бе сұрағыңызды? Қазір. Көрермен, біз сіз тыңдап отырмыз. Мына Алматыға кіріп тұрып жатқан. Алматыдан кіріп жатқан барлық жолаушыларға бақылау жағы қалай болады деген сынды сұрақ дейді. Жаңағы жауап бергеніміз ғой. Бәлкім ол енді жаңағы 27 бекет қойылады деді ғой Алматыда. Сол жерде паспорттық бақылау болады. Ол содан кейін бара жатқан жағына қаратай тізімнің бәрі беріледі. Солар қарсы алады сол жақта. Жақсы, енді мынаны айтыңызшы. Маман ретінде мәселен, қазір өзінің кәсібін дөңгелету мақсатында бөлік бетперде медициналық масканы тігіп жатқандар өте көп. Соңғы осы 2 күнде. Бұл әрине жақсы ғой. Дұрыс. Бірақ осы бетперделердің вирустан қорғанышын, оның қаншалықты сақтайтын сапасын тексеріп жатырсыздар ма? Ол тексеруде бола ма? Ол тексеруге жатпайды. Бірақ біз бәрі жерде айтып атырмыз. Бетпердені тігу керек, ол бүткіл әлемде тапшылып отқан жағдай. Бәріміз түсініп отырмыз, бәріміз көріп отырмыз. Бетпердені тіккен дұрыс, бетпердені бұрын білеміз ғой, совет заманында марлядан тіккеміз. Марляны 4 қабат, не болмаса 8 қабат жасап, өзіміз қолдануымызға болады. Оны бірақ 7-8 сағат кигеннен кейін жуып, кептіріп, өтіктеп, содан кейін қайтадан қолдануға болады. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етіп жатырмыз. Студия қонағы Алматы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Асхат Сәкенұлы. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар, сіздерден қоңырау күтеміз. Асхат мырза, енді Құдай бетін ары қылсын, жаман айтпай жақсы жоқ дейді ғой. Барлық тойға тыйым салдық. Ойын сауықтың бәріне тыйым салдық. Бірақ өлім жітімге, мына жаназа мәселесіне қандай да бір тыйым бар ма?
Оны, я, ол, өте орын сұрақ, облыс әкімі кеше ары күні осын айтты. Бұндай шараға да кейінге шегеріп, ас бар, қырқы бар, басқасы бар, уақытша шегеру жасау керек деп осыныс берді. Нақты бір адам саны бар ма? 30-дан артық, 40-дан артық жиналмау керек деген сұрақ. Жарлыққа талаптар. Иә. Жарлыққа сәйкес 50-ге дейін, 50-ден асқан адам жиналмау керек. Содан кейін енді 11-ден 18-ге дейін және мына тамақтану жерлері бар ғой. Олар түнгі сағат 22-ден кейін. Егер біздің өңірде тіркеле қалатындай болса, мәселен, Талдықорған қаласында біз қандай да бір жаңағы белгілерін анықтай алатындай бізде бір зертхана бар ма осы жерде? Зертхана бар. Зертхана жұмыс істеп жатыр. Қанша уақытта дайын болады? Анализ 6 сағаттан 8 сағатқа дейін жүреді, жасалынады. Анализ бар, тест системаның бәрі жеткілікті. Осы уақытқа дейін 100-ден астам анализ жасалынды. Бәрлігі теріс нәтиже көрсетті. Асхат Мырза, енді мынау келесі бір сұрағымыз. Қазір халықтың арасында көп айтылып жүрген адыраспанға қатысты. Бұл адыраспанды білеміз, улы өсімдік. Бұны қалай пайдалану керек, я пайдаланбау керек деген сияқты маман ретінде пікіріңізді айтыңызшы, бұл шынымен сол вирусқа, вирусты өлтіре ме? Енді қажеттілігі бар ма дәл қазіргі уақытта? Адыраспан, енді адыраспан жайында мен нақты айта алмаймын, бірақ мен білетінім, бұл вирус өте әлсіз біздің күнделікті қолданылатын дезинфекциялық заттарға. Бұл вирус әлсіз күн сәулесіне. Бұл вирус сондықтан осыныз үйді жиі желдету керек, жиі-жиі дезинфекциялық санитарлық жуу керек дейді. Асхат Мырза, бүгін келіп бізге алтын уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге рахмет. Хабар аяғында нақты біз қазір қандай шараларды, сақтық шараларын жасауымыз керек осы жөнінде бір-екі ауыз сөз. Енді ол сүйел болса да қолды сабынмен мұқият жуу керек. Қолмен бетті ұстамау керек. Көп шұғырланатын жерге бармау керек. Бәрлік мына әлеуметтік жерлерде бәрлік ұсыныстар бар. Соны біз тағы да айтам, тәртіп сақтап, соны бәрін жасасақ, бізге ол дертті жеңуге бүткіл мүмкіншілік бар. Ауырмаңыздар. Үлкен рахмет. Қадірлі көрермен, осымен хабарымыз тамам. Тікелей эфирде Алматы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысы орынбасары Асхат Сәкенұлы сұхбат берді. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздесейік.